секіріп бара жатқан бейнежазбадағы батырды полиция анықтады әлеуметтік желілерге мониторинг жүргізу кезінде түркістан облысының полицейлері жас жігіттің бәстесу кезінде көпірден секірген бейнежазбасын анықтады тексеру барысында оқиға бірінші сәуірге қараған түні сайрам ауданы ақсу кент маңындағы ақсу өзенінде болғандығы анықталды нәтижесінде сайрам аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жастардың жеке басын анықтады олардың бірі видеоға түсірсе екіншісі көпірден секірген анықталған екеудің ауыл тұрғындары екені белгілі болды жас жігіттер видеоны ақша алу үшін емес әзіл үшін түсіріп одан кейін тик ток желісінде орналастыру мақсатында жасалғанын мәлімдеген суға секірген жігіт жарақаттанбаған және оның денсаулығына ешқандай қауіп келмеген қос жігіт өкініштерін білдіріп бұдан былай мұндай іске бармайтындығы туралы уәде берді өз кезегінде тәртіп сақшылары оларға профилактикалық түсіндірме жүргізді 5-ші күні петропавл қаласы полиция басқармасының бірінші полиция бөлімінің кезекші бөліміне володарский көшесіндегі бос тұрған алаңдардың бірінде гранатқа ұқсас зат жыртқаны туралы хабарлама келеді аталған факты полиция басқармасының бірінші полиция бөлімінің ақпаратты есепке алу кітабына енгізілді оқиға орнына арнайы қызметкерлер шықты полиция департаментінің саперлері бұл заттың оқу гранатасы екенін анықтады ешкім зардап шеккен жоқ тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр жиырма бірінші наурыз күні сағат он алты нөл нөлде еңбекші қазақ ауданы полиция бөлімі шилек ауылының ауруханасында мың тоғыз жүз сексен алтыншы жылғы а есімді азаматтың дене жарақаттарымен хирургиялық бөлімге жеткізілген туралы хабарлама түседі сол күні шилек ауданы полиция басқармасы қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің екі жүз тоқсан үшінші бабының үшінші бөлігі бойынша бұзақылық бойынша қылмыстық істі тіркеді тексеру барысында зардап шеккен адам мен мың тоғыз жүз сексен сегізінші жылғы и есімді азамат арасында наурыз мерекесінде өткен ауылдың шетінде ауызша жанжал туып төбелеске ұласқан нәтижесінде соңғысы денсаулыққа зиян келтіру үшін арнайы бейімделген затты пайдаланып ай есімді азаматқа дене жарақатын салған жиырма бірінші наурыз күні азамат а емделіп жатқан медициналық мекемеде орын алған мың тоғыз жүз тоқсан тоқсан төрт тоқсан алты және тоқсан жетінші жылғы төрт адамның заңсыз әрекеттері видеоға түсірілген жоғарыда аталған адамдармен қылмыстың негізгі фигуранты ұсталып қамаққа алынды қазір жәбірленушіге қатысты сот медициналық сараптама тағайындалды тергеу органдары істің барлық мән жайын анықтау үшін тексеру жүргізіп жатыр ақмола тұрғыны айдаладан танкке қарсы 6 мина мен 5 граната тапты жарқайың ауданы тасты талды ауылының тұрғыны жарылыш заттарды 4-ші сәуір күні тапқан ақмолалықтың айтуынша қара металды жинау кезінде арнайы құрылғының көмегімен ол шамамен 50 сантиметр тереңдіктен алып шыққан оқиға туралы ер адам бірден полицияға хабарлаған жедел тергеу тобы мен сапер мамандары дереу жолға шықты табылған жарылғыш заттар атап айтқанда танкке қарсы 3 мина жаяу әскерге қарсы 6 мина және F1 рей 5 модельді 5 гранаталар тексеріліп олардың оқу жаттығулық екені және өмірге қауіп төндірілмейтіні туралы қорытынды шығарылды сондай ақ полиция мен сапер бригадасы жақын маңдағы аумақты тексеріп жарылыш заттарға ұқсас заттар таппаған аталған факті сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді сараптамалар тағайындалды құқық қорғау органдары бұл заттардың айдалада қалай пайда болғанын анықтап жатыр